Қазақтың аса көрнекті жазушысы, прозаик, драматург Оралхан Бөкей шығыстан шыққан, оның ішінде Катонқарағай ауданынан шыққан қаламгерлердің ішінде өзінің аз ғана ғұмырында артына мол мұра қалдырған өте өнімді жұмыс жасаған жазушы. Оның басты шығармалары 1970 жылы баспадан шыққан Қамшыгер атты әңгімелер жинағынан бастап Қайдасың қасқа құлыным, Мұз тау, Ұйқым келмейді, сондай ақ біздің жақта қыс ұзақ, Бәрде майдан, Құлыным мен етті спектаклі, Алданған ұрпақ атты трилогиялық романы өлеңде аяқталмай қалған шығармалары едәуір. Оралхан шығармалары кезінде оқырмандар қатты бағалап, үлкен ықыласпен оқылған, іздеп жүріп оқыған оқырмандар өте көп жазушы болды. Оның шығармалары кезінде аса әдеби қауымда оқырмандар да өте жоғары бағалады. Өзінің тұстастары, замандастары Оралханның өз тұсында өте көп танымал болғандығы, өте болғандығын айтады. Мен бүгінгі күнде қарап отырсам, сол тұстарда 70-ші жылы, 80-ші жылдарда Оралханның шығармалары, кітаптары өте үлкен тиражмен шыққан екен. Мәселен, Қайдасың қасқа құлыным 35 мың тиражмен таралыммен шыққан екен. Мұзтау 48 мың тиражмен. Ұйқым келмейді 42 мың тиражмен. Біздің жақта қыс ұзақ атты кітабы 30 мың тиражмен шыққан екен. Бұл өте үлкен жоғары таралым. Мен өзім кейінгі уақытта 20 жылда баспа саласын істедім ғой. Бізде қазірде жазушылардың кітаптары көп болса 2 мың 3 мың данамен ғана шығады. Қазір салыстырып көрсеңіздер, бұл өте кезінде өте мол тиражбен шыққандығын көрсетеді. Оралханның шығармаларында сол Алтайдың табиғаты, жастар өмірі өте кеңінен көрсетілгендігі. Барлық шығармаларында спектакльдерінде өзінің бүгінгі өмірдің өрелім мәселелерін, өзекті мәселелерін қозғағаны айтылады. Сондығымен де бүгінгі заманның басты тақырыптарын қозғауымен де құнды. Оралхан шығармашылығы туралы Қазақстанның халық жазушысы Әбіш Кекілбаев былай деген екен. Оралхан азғантай ғұмырында асқаралы биікке өзін де, елін де, туған әдебиетін де шығарып үлгерді. 20-шы ғасырдағы қазақ әдебиетінің ең сүйікті, ең сүлей суреткерлерінің бірі ретінде әлемдік танымалдыққа ие болды. Алыс жақын елдерде аты қазақ деген сөзбен қабаттаса айтылатын азғантай тұлғалардың біріне айналды. Жерлесіміз мемлекеттік сыйлықтың иегері Қалихан Ысқақ былай дейді. Оралхан тума дарын, туа біткен журналист, ол көркем әдебиетке журналистика арқылы келді. Оралхан Бөкей қазақ журналистикасына төңкеріс әкелген қадірімгер деп бағалаған екен. Оралхан мен сол мектептегі кездерімнен бастап араласып болып тұрдым. Өйткені Таңбан ауылында 8 жылдық мектепті бітіргеннен кейін 9-10, 11-ші кластарды Шыңғыстай орта мектебінде оқыдым. Сол Шыңғыстай мектебінде Оралханның қарындасы Мәншүкпен бірге оқыдым да, Оралхан менен аралас қаластығым сол кезде басталған еді. Сонан кейінгі уақытта КазГУ-дың журналистика факультетін мен өндірісті жұмыс істей жүріп қол үзбей сырттай оқыдым. Сол кезде сессияларға Алматыға барып жүрген кезде тығыз араласып Оралханмен байланысым жақсы болды. Оның барлық шығармалары менде бар, көпшілігіне қолтаңбасын жазып берген, соның біреуін мен оқып берсем деп отырмын. Біздің жақта қыс ұзақ деген
kitabına orakın mandayı koltuğuna yazıp verip edi. Hayırdı, gözümdü bala gizden jaksı görüş edim. Talabı tavuday, ak gönül, taza da takappar azamat retinde. O seldegi tuğan enimdey, bas göz, özüme yes bolup jürgönün men üşin kuanış. Oralkan 30-cı tamız 1987-ci yıl Çıngıstay. Mende osunda koltanbaları mende köp barlıkta bir kança kitaplarımda saktalgan. Adan Dorukken turalı aytıp köp nese aytuğa buladı. Sonun içinde bir jağdayda ayta keteyin. Dorukken'e bir yılı Almatı'da üyde öngmelesip oturup bir mınanday jağdayda ayttım. Sorukken Saytan Köpür degen povestin prototipi bizden Eñbek Aulındağı turgan Aksa Kabılbek Kündebayev degen aksakal edi. Bizben köşü turatın. Mınau bir ertelik kezde jazgan estelikimden men adayı okup berip oturmun. Onun basına keşken okuyga 1957 jıldarı bolgan. Kabılbek köşkünge ketip eki ayağın kestirgen soñda talay jıl ömür sürüp бертінде қайтыс болды. Шыңғыстай мен Еңбек ауылының арасында көл деген жерде зират бар. Қабылбектің кесілген екі аяғы осы зиратқа қойылған екен. Бір мерекеде көрші қолаңдармен шай үстінде отырғанда сәлпал қызулау қабекең тарбағатайдан Алатайға бара жатып қыс ішінде көшкінге қалай кеткені Қарағабан өзенінде жеті күн мұзға қатып жатып қалай тырқалғанын көңілі босап отырып айтып берді. Көлдегі зиратта жарты денем көмілу жатыр. Сол тұста әрі белгі өткенде құран оқып, бет сипап өтем деп, қабекін көзіне көзді жас алып, жеті күн мұз құрсауында жатып, қалай тірі қалғанын әлі күнге дейін таңғалам деп айтып беріп еді. Осы оқиғаны мен Орекеңге айтып бергенімде біраз олар күмілдеп отырды. Әй қайырды, мына оқиғаны мен повест қып жазам деді. Анау Рахман қайнарындағы өздерің білетін Сайтан Көпірді мен Алатайға қалып келем де осы жерде бірін-біріне ұштастырып осын жазып шығам көресің деді. Сонымен жарайды деп қойдық. Бір жарты жылдан өткеннен кейін өркенің тағы жолыққанда әй қайырды, сен былтыр өзің айтып берген оқиға желісі бойынша мен повест жаздым ғой, сен оқыдың ба, Жұлдызға шықты деді. Мен айттым, Жұлдыз журналы ауылға кеш барады ғой, оққам жоқ деп деп ұялып қалдым. Сол осы Сайтан Көпір повестінің негізінде кейіннен мына қарап отырсақ кино да түсірілді. Мен анықтап нақтысын айтып берейін. Оралханның «Мен сізден қорқамын» пьесалары қазақ және орыс тілдерінде республикалық, облыстық, бұрынғы одақтас республикалар театрларында қойылған. Оралхан бүкіл шығармалары бойынша «Кісігейік», «Сайтан Көпір», көркем фильмдері түсіріліп, Кербұғы әңгімесінің желісі бойынша балет спектакль қойылды. Шығармалары көптеген тілдерге аударылды. Қазақстан Ленин комсомолы сыйлығының лауреаты, Островский атындағы бүгінгі атақ әдеби сыйлықтың Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығының сыйлығын алды Орекен. Ал енді Орекеннің өзі небары 49 жылға өмір сүрді. Осы қысқа ғұмырында артында көп шығармалар қалдырғандығын жаңада айтып кеттік. Орекеңнің көзі кеткеннен кейін Катонқарай ауданында өзім сонда аудандық газетте редактор болып жүріп, Орекеңнің 50 жылдық, 60 жылдық, 70 жылдық мерейтойларын өткізуге белсене қатысып, қолымнан келгенше араласып жүрдім. Енді алдағы уақытта оқырмандар өздері де біледі, Орекең атына
Orakende istihbarat düzenli köptüğün çaralar kabulden cevirlikte akımcılık organları katıngırağayda Oralkanın ülken raksı eskertkişin koydu. Özkümünde eskertkişi koyuldu. Bir neşe mektepki Oralkanın esimi verildi. Özkümün kalasındağı ülken kalalı kitapkanağa Oralkanın esimi verilgen. Aldağı uaktta Orakenin keler jılı 80 yıldık merekeye gele jatır. Оған байланысты шаралар жасалып жатқанына қуаныштымыз. Мен бұл жерде бүгінгі естелігімді Орекеңнің ұстазы болған Шерхан Мұртаза мен Мұртаза қалажа Қазақстанның қалажасы мына бір сөзімен аяқтағым келіп отыр. Оралхан кітаптары өмір сүріп келеді, өмір сүре береді. Олар жасқа ақыл, дәрге қуат береді. Бақытқа бақыт қосады, бақытсызға медет болады. Осымен естелігімді аяқтаймын. Шерағанан артып айта алмаспыз. Орекең шығармалары оқырмандар қазір де іздеп жүріп оқиды. Алдағы уақытта да Орекеңнің аты өлмейтініне кәміл сенімдіміз.